Елімізде интернет алаяқтығы тыйылмай тұр. Әлеуметтік желіні жайлаған алаяқтар көпшілікті аз қаржы салып, еселеп пайда табуға болатын жалған ұсыныстармен тұзаққа түсіреді. Полиция басқармасының мәліметінше, жыл басынан бері екібастұзда 154 интернет алаяқтық дерегі тіркелген. Из них у нас оның ішінде қазіргі таңда 34 іс сотқа жіберілді, ал 12 істің 159 эпизоды өндірісте. Ол жаңағы 27 жастағы қаламыздың екі тұрғындарына қатысты. Екі жас жігіттер көшеде жүрген тұрғындарға жақындап, өздерін банк немесе полиция қызметкері ретінде таныстырған. Және олардың құжаттарын сұрап, ұялы телефондағы қосымша арқылы тексеріп, тауар түрінде немесе ақшалай несие рәсімдеген. Тәртіп сақшыларының сөзінше, бүгінде алаяқтардың арбау тәсілдері әбден түрленген. Мәселен, олар банк немесе құқық қорғау органдарының қызметкері ретінде қоңырау шалып, жеке мәлімет сұрайды. Бұндай жағдайда әңгімені жалғастырмай, тұтқаны қоя салу керек. Как правило, многие алда арбаудың құрығына көбі түсіп жатады, және ақшаны аударып жүреді де, біршама уақыт өткеннен кейін жалған алаяқтардың құрығына түскендігін түсінеді. Мәселен, полиция қызметкері ешқашан өз шотыңыздың нөмірін айтыңыз деп қоңырау шалмайды. Егер қоңырау шалған жағдайда да тек қана сіздің аты жөніңізді сұрайды, және керек болған жағдайда полиция басқармасына шақырады. Жәбірленушілердің көбі өнім немесе дүкен туралы қалдырылған жақсы пікірге жүгінеді. Сол жақсы пікірлерге сеніп, ақшаны аударып жүреді. Соңында алаяқтар ақшаны қалтаға басып, байланыс түзеді. Уважаемые жители, құрметті қала тұрғындары, сіздерден ғаламтор арқылы алаяқтардың құрығына түсіп қалмауға шақырамыз. Егер бөгде біреу қоңырау шалып, сізге шотыңыздың нөмірін, құпия сөзді, не болмаса, ұялы телефоныңызға келген кодты сұрайтын болса, айтпаңыз. Барлық мәселені тек қана құқық қорғау органдары арқылы шешетініңізді жеткізіңіз.